Мақтанышым сен едің. Алюр компаниясында осындай томен әлеуметтік жоба бастау алды. Көлік құрастыру саласындағы ірі кәсіпорын осылайша өндірістік туризмнің көк жиегін кеңейтпек. Қостанайлық сауытқа тамыз айының ортасынан бастап машина жасаушылардың достары экскурсия жасай алады. Алғашқылардың бірі болып, мұндай керемет мүмкіндікке 6 жасар Ерке ие болды. Ол әкесі еңбек ететін өндіріс ошағын аралап көрді. Папаның жұмыс орнын көресіздер. Алты жасар Ерке үшін бүгін ерекше күн. Оны әкесі өз жұмысына жетектеп әкелді. Бірінші сынып оқушысы осы сәтті былтырдан бері күтті. Әкесі Марат Мырзахметов Алюр зауытында дәнекерлеуші болып істейді. Алып машина жасау кәсіпорнында бұрын соңды мұндай кішкентай келушілер болмаған. Себебі өндіріс ошағын жасы 16-дан басталатын туристерге аралауға рұқсат. Біздің коридорымыз осы, жұмысқа баратын жеріміз. Міне, бізді қараңыздар, міне жұмыс істеп жатқандар, біздің үздік адамдар заводта. Ерке көлік құрастыру цехтарына саяхат жасауға сақадай сай. Оған аумағы 80 мың шаршы метрден асатын өндіріс алаңдарын аралауға тура келеді. Зауыт басшылығы кішкентай қонақты ересектермен тең көріп, әуелі нұсқама беріп, арнаулы киіммен қамтамасыз етті. Очки одеваем, жилет, очков обязательно одеваем. Все, зауытта көлік құрастыратын бірнеше цех бар. Қайсы біріне кірсең таңғажайып әсер аласың. Бірақ Ерке әпкесімен бірге әуелі дәнекерлеу цехын, яғни әкесінің жұмыс орнын көруге асық. Бұл жерде болашақ көліктің негізі қаланады. Көлік шанағын жасау үшін 90-нан астам бөлшектерді дәнекерлеп, өздері жалғау керек. Одан әрі автокөлік бояуға жөнелтіледі. Краска цехына келдік, машиналарды осы жерде міне. Папа варить еткен кузовтарда осында кіргізеді, осында сырлайды. Кузов ваннаға түседі. Мында 13 ванна бар. Біріншіден ванна кузовтың қалай даттанбау үшін, содан кейін бар грунтовка өтеді ол. Сол грунтовканың бәрін өтіп болғаннан кейін ғана краскаға барады. Kia Sportage өндірісі басталғалы түстердің таңдауы екі есе артты. Қазір зауытта 10 түрлі түс бар. Көлікке бояу түсіргеннен кейін шанақ пен құрамдас бөлшектер тегістіріледі. Кішкентай қонақ осы міндетте өзін сынап көрді. Кәсіпорындағы цехтар осымен шектелмейді. 6 жасар Ерке көлік құрастырудың кезекті алаңында болды. Мына жерде шанақ ұсақ түйінді құрастырудан өтеді. Барлық бекеттен өткен көлік әрі қарай жан-жақты тексеріледі. Су шашу сондай сынақтың бір түрі. Көлік әрі қарай кедергілер тірегіне жіберіледі. Алайда бұл жылы Ерке үшін бағытқа өзгеріс енгізілді. Автозауыт ішінде су жаңа көлікпен кішкентай қонақ қадырды. Әкемнің қолынан шыққан көлікпен жүріп өттік. Іші кең әрі ыңғайлы. Маған өте ұнады. Әкемнің жұмыс орнына бару бұрынғы арманым болатын. Бүгін соның бәрі орындалды. Қуаныштымын. Жақын арада басқа отбасы мүшелері де туыстарының жұмыс орнында бола алады. Алюр зауытында тамыз айының ортасында мақтанышым сен едің деп аталатын арнайы жоба бастау алады. Мақсатымыз орындалатын жұмыстың мамандықтың мерейін асыру. Алюр көлік құрастыру саласындағы ірі зауыт саналады. Осы ретте әр жұмысшының тіпті олардың туған туыстарының үлесі барын зор мақтанышпен айта аламыз. Осы күнге дейін 200-ге жуық қызметкер өз туысын отбасылық экскурсияларға жаздырған. Данияр Султанұлы, Наталья Строкова, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24.